Желде қызу талқыланып жатқан қауіпті ойындар балалардың психикасына теріс әсер етіп, олардың қашуға және бағынбауға итермелеуі мүмкін. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілдері айтты. Жыл басынан бері жеткіншектердің сана-сезіміне жағымсыз әсер ететін 43 интернет ресурс анықталып, уәкілетті органға бұғаттауға жіберілген. Интернет арқылы жасалатын қылмыстарға қарсы әрекеттердің тұрақты әрі белсенді түрде жүргізілетіні туралы да сөз қозғалды. Сонымен қатар құқық қорғаушылар кәмелетке толмағандардың ата-аналары мен заңды өкілдерін бала тәрбиесіне мұқият көңіл бөлуге шақырды. Құрметті ата-аналар, балалардың мінез-құлқы мен эмоционалдық жағдайын қатаң бақылауда ұстауларыңызды сұраймыз. Олармен ашық әңгімелесіңіздер. Қызығушылықтары туралы біліп жүріңіздер. Уақыт бөліп, барынша қолдауға тырысыңыздар. Балалардың көңіл-күйіндегі, мінез-құлқындағы немесе әлеуметтік ортасындағы өзгерістерге назар аудару қажет. Егер қандай да бір күмәнді белгілер байқалса, жағдайды тез арада қолға алу қажет. Жай ғана жылылық пен қамқорлық танытудың өзі қайғылы жағдайдың алдын алуы мүмкін. Интернетте қауіпсіздік шараларын сақтауды үйретіңіздер.